Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сауалнамамызды жалғастырамыз. Кез келген ортаға барып, дін тақырыбын көтеретін болсаң, адамдар бәрін білетіндей кейіп танытатыны өтірік емес. Қазір біз осы мәселенің қаншалықты рас екендігін елорда тұрғындарынан бірге білетін боламыз. Намаз оқу ғой енді, тарауық. Қанша парыз бар, иә, соны айтып. Мен ол жағын қатты біле қоймаймын. Бар ғой. Бір оқып шығу керек қой. Садақа беру. Үшінші, бұл не ғой? Ораза ұстау, иә. Біле? Иә. Намаз, Құран оқу, дін енді оқуыны сабақ білуіне. Қанша парызы бар? Парызы? 6 ма, 7 ма парызы бар. Точно білмеймін, айта алмаймын ғой. Жақсы, рахмет. Жоқ. Қандай еді бес парыз? Намаз. Ислам дінінің бес парызын білесіз бе? Намаз, Меккеге бару. Намазға жығылу, Меккеге бару. Қажылыққа, иә. Сосын аржан білмеймін. Исламның бес парызы, иә. Ораза, намаз, хадж, зекет и... Так, ораза, хадж, намаз, зекет и... Аллаға сену. Иә, ашхаду алла иляха илляллах, ашхаду анна мухаммадан расулуллах. Білмеймін. Ораза ұстау, намаз оқу. Білем. Ислам дінінің бес парызын білесіз бе? Ислам дінінің бес парызын білем. Қандай? Аллаға сәжде жасау мұсылмандық. Мұсылман деген сөз, намаз оқысаң Аллаға сәжде деген ол біреу үлкен. Қажыға бару керек. Дінім ислам. Пайғамбар, саллаллаху алейхи ва саллям, Мұхаммед пайғамбардың үмбетіміз. Сосын тағы не мәселе енді? Ораза, намаз сол ислам дініне сәжде деген намаз. Намаз, ораза, қажыға бару, содан кейін зекет беру. Зекет беру. Зекет береміз. Зекет береміз, Аллаға зекет беріледі. Ислам дінінің бес парызы сол. Жақсы, рахмет. Ислам дінінің бес парызы ол бірінші ораза, сосын шамасы неге қажылыққа бару, намаз оқу, тағы... Ораза, намаз, садақа. Не помню больше. Меккеге баруға тиіс біреуді. Ораза ұстап, да, екінші сосын намаз, иә, үшінші, төртінші, бесінші, не особо білемін. Осыларды ғана білесіз, иә. Рахмет.